Аймақтарда вакциналау жұмыстары қарқын алды. Ақмола облысында 100 мыңдай адам коронавирусқа қарсы егілуі тиіс. Сол үшін 24 арнайы орын әзірленді. Алғашқы 1300 доза қазір қауіптің алғы шебінде жүрген ақ халаттыларға салынып жатыр. Ал халықты жаппай егу қашан басталады? Тілшімізден білейік. Нөмірі бірінші емханада жұмыс қашанда қарбалас. Мекеме 91 мыңнан астам тұрғынға қызмет көрсетеді. Ал халық нөпірінің көп болуы індеттің ілмегіне оңай іліндіруі мүмкін. Халида Зинулинова бір айдан бері мейірбике болып жұмыс істейді. Дертіне шипа іздеген жандарға қол үшін созу міндетім дейді ол. Десе де бас амандығын ұмытуға болмайды. Жас маман коронавирустан екпенің көмегімен қорғануды жөн көрді. Екпеден соң қолыма мына қағазды ұстатты. Онда қалған дозаны қашан салдыратыным жазылған. Енді 21 күннен кейін қайта келемін. Вакцинадан соң ағзаға болуы мүмкін өзгерістер туралы да ақпарат бар. Әзірге өзімді жақсы сезінем. Жұмыс барысында адамдармен тығыз қарым-қатынаста боламыз. Сақтық үшін вакцина салдырдым. Тізімде Халида секілді екпе алуға ниет білдірген 350-ден астам ақ халатты бар. Бүгінде жоспардың 80% орындалған. Ал апта соңына қарай бөлінген 350 доза толық игеріледі, дейді емхана басшылығы. Бастапқыда вакцинаның күшіне күмәнмен қарағандар болғанымен, кейін екпеге өз еркімен келушілер артқан. Бас ауруда болды, әлсіздік болды, сосын бұлшық еттер ауыратындар. Ол бірінші, үшінші күнге дейін реакция болу мүмкін. Сонда біз қызметкерлерге бәріне түсіндірдік. Сондықтан бәрі дайын болды ондай реакцияға. Обморочный состояние или қатты реакциялар, ондай ешқандай реакция болған жоқ. Жалпы бүгінде Спутник V-дің 1300 дозасы облыстағы жетемдеу мекемесіне таратылды. Олардың бесеуі Көкшетауда, қалған екеуі Зеренді мен Щучинск қаласында орналасқан. Жауаптылардың айтуынша, өзге елді мекендерге вакцина айдың соңында жеткізіледі. Ал Шалғай ауыл халқына екпе егумен мобильді топтар айналысады. Бұл жұмыстарға 62 мейірбике мен 30 дублер жұмылдырылған. Екпе салу мамандары оқытылды, даярлық курстарын өтті. 100% дайын. Егер де вакцина қабылдағаннан кейін де егер де ауытқушылықтар болса да олар дайын. Өз еркімен екпе алғысы келетін адамдарды алдын ала біз жазып аламыз, олар тізімін жүргіземіз. Қарапайым халықтың арасынан ондайлар бар, өтініштер түсіп жатыр. Дегенмен қарапайым халықты жаппай егу қашан басталатыны белгісіз. Өйткені қолда бар ресейлік вакцинаның өзі шектеулі. Әзірге тәуекел тобына жататын азаматтарға ғана салынады. Облыс бойынша олардың саны 100 мыңдай болады. Назерке Тоғжан, Анатолий Поляны, Хабар 24, Көкшетау.